Дәуіттің жыры. Барсавиямен жақындасып күнәға батқан Дәуітке Натан пайғамбар келген оқиғаға байланысты мінәжат. Шексіз сүйіспеншілігіңе бола, о Құдай, маған рахым ете көр. Мейіріміңнің молдылығына бола, қылмыстарымды өшіріп тастай көр. Мені әділетсіздігімнен арылтып, күнәларымнан түгел тазарта көр. Қылмыстарымды жақсы білемін де, күнәларым әрдайым тұр есімде. Мен өзіңе қарсы күнә жасадым. Сенің көз алдыңда зұлымдық істедім. Осылай әділ сенің айтқандарың, мүлтіксіз де маған жүргізген сотың. Мен күнәһар болып дүниеге келдім. Құрсақта жатқанда-ақ күнәһар едім. Сен жүректің таза болуын қалайсың. Жан дүниеме даналықты құясың. Құрбандық қаның бүркіп, күнәмді кеше көр. Сонда көз алдыңда пәк таза боламын. Күллі күнәмнан мені жуып шая көр. Сонда қардан да әппақ тазарамын. Шаттық үнін маған қайта естірте көр. Сен әлсіреткен денемді қуанта көр. Күнәларыма енді назар аудармай, бар қылмыстарымды өшіріп тастай көр. Уа Құдайым, жүрегімді тазарта көр. Рухымды берік қылып жаңарта көр. Қасыңнан мені қуып шыға көрме. Киелі рухыңды менен ала көрме. Мені құтқарғаныңа қуантып тағы сыйлай көр, азғыртылмайтын берік рухты. Қылмыскерлерге ақ жолыңды үйретейін. Күнәһарларды сонда саған бұрмақ беттерін. Қан төккен мені арылтсаңшы күнәмнан. Сенсің ғой жалғыз құтқарушы Құдайым. Тіліммен әділдігіңді мадақтаймын. Аузыма ерік бере көр, жаратқан ием. Сені емін-еркін мадақтап дәріптейін. Құрбандық шалуымды қаламай тұрсың. Өртеу құрбандығында ұнатпай тұрсың. Әйтпесе оларды ұсынар да едім. Ал Құдайға ұнамды сый құрбандық. Күнәсына шынымен өкінген рух. Шын опық жеп бағынған жүрекке сен теріс қарамайсың, уа Құдай ием. Игі еркіңмен Сионды өркендете көр. Қамалың оның қайта тұрғыза көр. Сонда саған ұнамды пәк тартулар, шалынбақ һәм өртелетін құрбандықтар. Үстеліңе торпақтар да ұсынылмақ. Сенің жолыңа солар бағышталмақ.